Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına qut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Mınau Kazakta jaulap alğan ruhani bir kuş bar. Ol negizinde öte kauptı kuş. Köp adamdar aytat, mına seke dindegilerge nemese dün ustanatındarga tispesengşi, sın aytpasangşı, halkımız dinsizdikten, komünisttik ateizmden endi kutulup, özümüzdün, ata-babamızdın dinin tavuk jatkanda olardı sındamasangşı deyip. Bir nerseni kaytalap turup aytam. Мен динге каршы эмесмин. Эч кандай адамдын диний наным сенин бостандыгына кол сойбайын деген ниетим жок. Бул адамды укукка кайшы. Халкаралык адамды укук заңдары боюнча, конвенциялары боюнча, халкаралык адамды укуктун угумдары боюнча ар кандай адамдын ар кандай динге сенүүгө, нанууга, нанымын өзгөртүүнө, динсиз болууга толук укугу бар. Ол типте биздин денимизде де адамдарга сондай укук берилген. Энди бул жерде бир нерсе бар. Ол мейлі қай дінге сенсін, ол дінге сенсін, ауыстырсын, күніне керек десе 40 дін ауыстырсын, өз таңдау. Бірақ заңды бұзбау керек, адамды құқықты бұзбау керек, басқаға зәбір бермеу керек. Ал менің сындайтын, мынау қазіргі дін тонын жамылып алған бір үстем тап өкілдері қалыптасты. Ежелгі Индияда болсын, ежелгі Қытайда болсын, немесе ежелгі араб парсының жерінде болсын, дінді билік пайдаланып отыр. Адамзат тарихында да, христианизмде де, иудаизмде де, İslam'da da, Buddha derinde de bileuşi tabi ökülderi dindi, halıktı baskaruğa paydalan. Ya, Tuğbas'ta dindir ulamalar tarafından, Kuday'dan jibergen elçileri tarafından, halıktı bir durustuğa, tazalıqa, tertipke şaqıratın, jañağınday bir maksatlardan din taratu bastalan. Endişte men bir misal keltireyim. Ne üşin Musa Egipetti tastap, Mısırdı tastap, Неге өзінің қауымын, яғни Израиль ұрпағын ертіп алып шығып, Египеттен кетті? Неге ол сол замандағы билеуші болған, үстем тап өкімі болған перғауынға, фараонға қарсы шықты? Енді осы сөзді маған патшаға қарсы шықпа, басшыға бағын дейтін мынау дін уағызшылар қалай түсіндіреді? Сол замандағы патша перғауын болды, сол замандағы басшы перғауын болды. Неге Муса оған қарсы шықты? Неге қарсы? Неге ол өзінің халқын ертіп өзінің отанына кеткісі келді. Сол замандағы бүкіл сол замандағы сол Египет және оның айналасындағы жердің билеушісі сол перғауын. Себебі Муса ақиқат үшін күресті. Перғауын зұлым болды, халықты қырып. Бірақ сол перғауын зұлым болғандықтан қарсы патшаға бағын деп отырған жоқ. Мен сондықтан Нұрсұлтанды, Нұрсұлтан Назарбаевтың көзі тірісін де әлі қолында билігі бар кезде Нұрғауын деп атағаным сол. Нұрғауын ол перғауынның жалғасы. Екіншісі Иса пайғамбар. Сол заманда бүкіл Еуропаң Рим империясының қол астында. Қазіргі Палестинаң жаңағы қазіргі Израильдің тұтас Рим империясының қол астында. Неге Иса пайғамбар сол заманның билеушісі Рим империясына қарсы күресті? Неге? Неге ол таратпа деген ол тыйым салған үгіт насихатты жүргізді? Осыны түсіндім. Ол неге патшаға бағын деп отырмады? Міне Екі пайғамбар, мысалы мұсылмандардың өзі пайғамбар деп білетін Муса пайғамбар мен Иса пайғамбардан біз осылай мысал келтірейік. Енді мұсылмандардың пайғамбары, адамзатқа жіберген соңғы елші Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам неге сол замандағы өзінің билеушісі, басшысы болған Меккенің билеушілеріне қарсы тұрды? Неге олармен күресті? Неге олардың жаңа олар құдай деп табынған бұт құдайларға, тас құдайларға табынбады? Себеп сол замандағы билеушілер мүшріктер болатын, яғни бұтқа табынатын буддистер болатын, ата бабаларының аруақтарына сенетін, ана қолдан жасап алған тас құдайларына сенетін. Неге соған табын, соған жаңа қарсы тұрды? Неге сендер табынған тас құдайға мен де табынамын деп неге сол билеушілермен бірге болмады? Басшыға бағын, патшаға бағын, басшыға қарсы шықпа, патшаға қарсы шықпа деп неге айтпады? Неге оларға қарсы үгіт насихат жүргізді? Себеп Меккенің билеушілері, Меккенің мүшріктері көп құдайшыл еді. Ал Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға Құдай біреу, теңі жоқ, теңдесі жоқ, ұқсасы жоқ, жалғыз деген Құдайдан аян түсті. Періште жеткізді. Енді ол айтты. Ана қалың тас Құдайдың бәрі Құдай емес. Ол бәленбай да Құдай емес. Құдай біреу дегенді алып келді. Бір Құдайшылықты дәрді. Неге? Ең соңында жаңағы басшылар, аталмыш басшылар, патшалар оған қарсы күрес жүргізді. Пайғамбар оларға қарсы күрес жүргізді.
Басында динин жасырын багыздар. Артынан күшү күшөйгөндө ашык багыздар. Эң соңунда сыйгызбаганда отанын тастап кетүүгө мажбур. Ол кишинин отаны Мекке болот. Эң соңунда содан Бәленбай 100 чакырым Мединеге кетип, жаяу жалпы көчтү. Байлар байлыгын тастап, бакчасы барлар бакчасын, тирлиги бар сауда дүкөндөр бәр тастап өстүрүп отурган малын тастап кетти. Буну хижрия. Мына мусулманча жыл санау хижрия календари содан башталды. Энди мен айтам. Отанында күрөш жүргүздү. Өзүнүн отанын билеп отурган наным сеними башкаларга каршы күрөш жүргүздү. Яғни ұстанымы басқаларға қарсы, халықты улап отырған, халықты теріс жолға бастап отырған, аздырып отырғандарға қарсы күресті Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям бастады. Ол кісі болды, бұл менің тағдырым. Мен ешкім емеспін, мен өзі жетім баламын. Мен болды осыларға көнейін, басшыға бағынайық. Қан төгілмесін, ел аман жұрт тыныш болсын. Басшыға бағынайық. Тәуба, бір көзіңді ойып алса, екінші көзің бар тәуба. Бір қызыңды зорлап кетсе, екінші қызың бар тәуба. Бір балаңды сатып жіберсе, екінші балаң бар тәуба. Бір ұлыңды соттаса, тағы бір ұлың бар тәуба деп отырған жоқ. Күресті. Сол күресіп ең соңында отанынан қудаланды. Басқа шетелге кетті. Ол заманда Мекке бөлеген, Медине бөлеген болды. Қазір бір ел болған. Ол кісі отанынан кетті. Неге? Босып кетті, қоныс аударып кетті. Міне, дәл қазіргі мен сияқты Қазақстанға сыймай өлім қаупі туғанда кетті. Өлім қаупі туған кезде. Енді осыдан барып бір нәрсені білейік. Неге біздегі мынау діни радикалистер, мынау діни секталар, мынау діни фанаттар Құдайдың ақиқатын көріп тұрып, мына қарапайым халыққа неге теріс үгіттейді? Неге теріс уағыздайды? Себебі олар билеуші таптың құралы. Оларға Құдайдың разылығы керек жоқ. Ана күллі ғаламды жаратқан, ежелден бар, теңі жоқ, теңдесі жоқ, оқсасы жоқ. Құдайдың разылығы керек жоқ. Оларға өздерінің ана адам құдайларының разылығы керек. Соның берген мансап керек. Тақтан айырылмау керек. Үгітші насихатшы болу керек. Әкімдер берген жерден айнармау керек. Бизнестер жоқ. Қойқана нәзірханаларын құрып қойған ресторандары бар. Астарына жаңа байекеңдер мінгізіп қойған жиптері бар. Төрттен тоқалдары бар. Ұлы қызы жаңа тегін оқу орындарында оқиды. Діни орталықтар құрылып қойған Қазақстанда. Міне, Назарбаев мешіттерді неге салғызды? Біріншісі, мешітке түсетін садақа зауыттың табатын табысынан артық. Екіншісі, мешіт халықты идеологиялық контролдайтын орталық. Назарбаев Құдайдың разылығы үшін мешіт салған жоқ ешқашан. Ол өзінің тағын сақтау үшін мешіт салды. Ал бірақ біздің халқымыз таза дінді қабылдай алды ма? Жоқ. Жаңағылар наркоздайды. Халықтың қанына наркоз салады. У салады. Халықты кәдімгідей есірткімен улағандай улайды. Неге? Халық көтерілмеу керек, ақиқатты білмеуі керек. Патшаға бағын дейді, ойбай бағыну керек екен. Мешіт салса болды, дініңе тиіспесе болды. Неге дініңе тиіспе? Қаншама жастарды соттап жүр. Дініңе тиіспе деген сол ма? Қазір осы дінді ақшаға айналдырған бір үстем тап өкілдері қалыптасты. Олардың өмірлері жақсы, олар қажылыққа 100 рет барады. Сен қажылық түгілі Алматы мен Астананы көре алмайсың. Олардың балалары шетелде оқиды, олардың балалары Египетте, Меккеде, Мединеде, Түркияда оқиды. Олардың тоқалдары Дубайдан үй сатып алады. Меккеден кетпей жыл 12 Меккеде. Оларың деген әшен жұма сайын қажылыққа барады. Қайда ақша былайғы қазақ аш жалаңаш отырғанда? Өкімет беріп отыр. Себебі Қазақстанның билігінде қара халықты қайыршы ұстаса да, қара халықты қайыршы ұстап, арқа етін арша, борба етін борша қылса да, ішер ас киер киімді жарытпай отырса да, жаңағы үгітші насихатшыларынан ақшаны аямайды олар. Қара халыққа бір 5 сотық жер бермейді, бірақ аналарға береді, молдекендерге береді, үгітші насихатшылар. Қазақстанда сөйтіп ұстап отыр. Мен тіпті айтамын, Қазақстанның мына билеушілері мына дінді саяси құралға айналдырып жүр. Молдекендер, біз саясатқа кірмейміз, ойбай, жер сатылады. Ай, жер сатылмасын деп айтыңдар, десек, жоқ, саясатқа кірмейміз. Өзі саясаттың құлы болып. Ойбай, Қытайдағы бауырларымызды, мұсылмандарды қырып жатыр деп, ойбай, саясатқа кірмейміз. Өзі құлы болып отыр. Назарбаев елбасы жасасын деп неге туған жасайсың? Енді Тоқаевтың қасында неге қырып жүрсің? Ана Айдаладағы, Мьянмардағы қазақпен үш қайнаса сорпасы қосылмайтын рохинжа мұсылмандарын қынадай қырғанда Мьянмар біздің мұфтият зарлады ғой, егіреп жылап 6 сайты мақала жариялап кетті де, Қытайдағы өз қазақ қынадай қырылып жатқанда міне бұрын концлагермен қынадай қырды, қазір мына карантинді сылтауратып, ауруды сылтауратып, малында қырып, жанында қырып жатыр. Бір молда үндеді ма? Бір молда дұға жасады ма? Бір жазушы жазды ма? Бір фейсбуктегі жазатын блогер жазды ма? Бір журналист айтты ма? Бір мешітте дұға жасалды ма? Соның видеосы деген бүкіл жер әлемге тарап, бүкіл Еуропа, Америка шуна қанша мақала жарияланды, қанша лекция сөйледі. Ана қырылып жатқан мал, қардың астында қатып қалған түйе, сиыр, жылқы, қой, ана үсіп өлген адам, үсіп қалған қойшы, бәрін жарияланып жатырмыз.
Bir kazak ündedi mi? Nege? Ündemey. Sonduktan Kazakstan biyligi halkı narkozdan ustap oturgandığın bildik. Nağız şınay dindarlar bölük. Al dindi kasıp kılgan, biznes kılgandar bölük. Olarga tel arnanı berip koyduk.